16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі көрермендер, Түбектегі төтенше жағдайларды тізбектеп, оқыстан болған оқиғаларды баяндайтын оқиға хабар эфирде. Хабарымызды бастамас бұрын қысқа шаңдатпаға назар салыңыздар. Суға шомылу маусымы басталғалы облыс аумағында 5 адам суға кетті. Оның екеуі кәмелеттік жасқа толмаған жас өспірім. Қарағанды Теміртау бағытында тас жолда болған апаттан көз жұмғандар саны 7-ге жетті. Енді мемлекеттік маңыздағы тас жол ОКО бейне камерасымен бақыланатын болады. Өткен хабарымызда айтқандай, теңізге шомылуға келетіндер судағы қауіптен әлде сескенетін емес. Қанша айтқанымен құлақ асып тыңдап жатқандар шамалы. Сөзімізге дәлел келтірелік. Өткен жексенбі күні 2 жасөспірім суға батып, ажал құшты. Бірінші оқиғада Басқұдық ауылынан шыққан 3 ағайынды бала бірінші шағын аудандағы жағалауға шомылуға келген. Қаннен қаперсіз суға түскен жасөспірімдер кенеттен оқыс оқиғаға тап болады. Қауіптен қашқан 3 жасөспірімнің біреуі жағаға шығып, сол жердегілерден көмек сұраған. Ересектер суда қалған екеуінің біреуін аман есен алып шыққанымен, үшіншісін құтқару мүмкін болмаған. Арада біршама уақыт өткен соң ғана құтқарушылар жасөспірімнің денесін тапты. Екінші оқиға Ақтау Форт-Шевченко қаласы бағытындағы тас жолдың 63-ші шақырымы тұсындағы жағалауда болған. Бұл жерде 13 жастағы шетпелік тұрғын суға батып кеткен. Оқиғаның қалай болғандығы белгісіз. Қазір мән-жайды анықтау үшін тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Айта кетерлігі, суға шомылу маусымы басталғалы облыс аумағында 5 адам суға кетсе, оның екеуі жасөспірім. Ну, вчера у нас, в принципе, мы на своих спецавтомобилях. Адамдарға қанша ескерткенімен ауа райының тосын мінезіне қарамастан, теңіздің толқынды күні болса да, адамдар суға түсулерін доғарар емес. Кешегі толқынның кесірінен өкінішке орай осындай жағдайлар орын алды. Тұрғындарға әлі де ескертеміз. Балаларды, жастарды өз еркімен теңізге жібермеңіз. Суға шомылғанда да қауіпсіздік шараларын сақтаңыздар. Бүгінде суға шомылу маусымындағы осындай жағдайдың алдын алу жұмыстарын облыс басшысы өз бақылауына алды. Төтеншеліктердің айтуынша, қайғылы жағдайдың басым көпшілігі шомылуға тыйым салынған жерлерде болған. Сондай-ақ, тұрғындардың қауіпсіздік талаптарын сақтамағаннан орын алып отыр. Облыс әкімі төтеншеліктерге осы мәселені жіті қадағалауға алуын және де құтқарушы санын көбейтуді тапсырды. Еліміздің ішінде болған оқиғалардың біріне тоқталсақ, Қарағанды Теміртау тас жолында болған апаттан көз жұмғандар саны 7-ге жетті. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, 2 адам ауыр халде жансақтау бөлімінде жатыр. Оның бірі 20 жастағы бойжеткен, әлі де ес жимаған. Екінші зардап шеккен адамның жағдайы ауыр. Айта кетейік, 29 маусым күні Қарағанды Теміртау бағытында 2 жеңіл көлік соқтығысып, 6 адам оқиға орнында қаза болған еді. Алдын ала болжам бойынша ДЭО көлігінің жүргізушісі тізгінге ие бола алмай, қарсы бағытқа шығып кетіп, Audi автокөлігіне соғылған. 2 жүргізуші мен 4 жолаушы сол жерде жан тапсырған. Қазір сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Құрметті көрермен, мемлекеттік маңызы бар жолдардағы шеп бекеті енді жұмыс жасамайтыны бәрімізге мәлім. Есесіне, сақшылар қызметтік көліктеріндегі ОКО бейне камерасымен жұмыс жасап, заң бұзғандарды анықтайтын болады. Жылдамдықты асырып, қауіпсіздік белдігін тақпай, ұялы телефон қолдансаңыз, қырағы камера бірден түсіріп алады. Кейін аталған заң бұзушылық арнайы базаға дәлел ретінде тіркеліп, жүргізушіге көрсетілетін болады. Толығырақ келесі бейне материалда. 146 ашау 12 не было нексе де нексе штрафы не оплачено халық аудан шаша. Прокуратура келесі рапорт жетті ма?
Ең бірінші болып камера объективіне мына бір DNX автокөлігі ілінді. Қондырғы бірден дыбыс арқылы пульт алдында отырған сақшыға хабар берді. Көлікті тоқтату себебі белгілі. Бұл темір тұлпарға осыдан бірнеше ай бұрын айыппұл салынған. Ал жүргізуші оны өтемеген. Nex автокөлігі сол үшін тоқтатылды. Қашан келдіңіз? 2007-де шындық айтып отырсыз, қазір білесіз, қазір бейне бақылау жүргізіп отыр. Өзбекстан елінің азаматысыз ба? Иә, қазіргі уақытта жүргізуші басқару кейде сіздің қасыңызда құжатыңыз жоқ, дұрыс па? Құжат болғанда бәрі бар, правам жоғалтып алған бір-екі күн болды. Қашан жоқ. Жүргізушінің қасында көлікті басқару куәлігі жоқ, көлігі айыптұраққа жабылды. Енді ол төлемеген айыппұлын еселеп өтейтін болады. 106 ма? Біреу ғана ма? Қандай нарушениесі? Нысанаға тағы бір автокөлік ілінді. Оның да төленбеген айыппұлы бар екен. Көлік тоқтатылды. Алайда жүргізуші өзіне жазылған айыппұл бар екендігін ұмытып кеткен болса керек. Ол соңына дейін есіне түсіре алмады. Сақшылар жүргізушіге ескерту қағазын беріп, тез арада төленбеген жағдайда сотқа жолданатынын айтты. Қашан болған бәрін жазып береміз. Міндетті түрде жаңағы айыппұлыңызды төлеуіңіз міндетті. Төлемесеңіз өкілетті органдар сот органдарына кетіп, ол жерде мәжбүрлеп сізді өндіріп алу сот органдарына жіберіледі. Сақшылар ОКО бейне бақылау арқылы бір орында тұрып, немесе қозғалыс кезінде де заң бұзушылықтарды анықтай алады. Бұдан бөлек ОКО камерасы жалған мемлекеттік белгі таққандарды, айыппұлды төлемей жүргендерді, жылдамдықты шамадан тыс асырғанды, сол сияқты тағы да басқа заң бұзушылықтарды анықтауға қауқарлы. Құрметті көрермен, өткен аптада орын алған оқыс оқиғалар тізбегі осындай. Егер де қандай да бір заң бұзушылыққа куә болсаңыз, төменде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыз. Келесі апта сейсенбінің кешінде жолыққанша оқыс оқиғалардан аман болайық.